tazalık, sağlık negizi. Assalamualaikum, kımbatlı körermen. Экрейт бағдарламасының түсірілім тобы Панфилов ауданында. Олай болса, аудан орталығы Жазиралы Жаркентке рейд жүргіземіз. Бізбен бірге болыңыздар. Ұлы Жібек жолына жататын аймақтың тазалығы қаланың кіреберісінен ақ байқалады. Басында шашылып жатқан қоқыс көрмедік. Бірақ Экрейттің бір-екі көшемен шектелмейтіні анық. Аралап жүріп, Головацкий көшесіне келдік. Бұл жер бізбен сіз ойлағандай болмады. Бұл бергі жағы. Көшенің бас жағына барсақ, көрініс мүлдем басқа. Біз алғашында рейтті артында тұрған көше Головацкийден бастады. Соның қиылысы жергілікті тұрғын болмағаннан кейіндер нақты білмей тұрмыз, бірақ бұл көшенің көрінісі мүлде басқа. Сенбесеңіздер қараңыздар, адам шошырлық. Сұмдық қой. Зеңгі бабамның осы ғасырда өмір сүрмегеніне шүкіршілік етіп жатырмыз. Мынау деген масқара. Сүйек қалдықтар негізі адам денсаулығына да ауру тарататынын ұмытпай ағайын. Тазалық мәдениеті өз қолымызда. Әкімшілікке барып осы мәселеге қатысты сұхбат алуға асықпадық. Өз жеріне жанашытын жан болса, бізден қашпас. Экрейт жаман болсын демейді әрине, бірақ қит етсе, қала басшылығын кінәлау ақылы бардың ісі емес. Қарапайым тұрғын осыны уақытында түсінсе дейміз. Себебі ластап кеткен жер кейін кесел болып бала тұрмақ, ересекті түрлі дертке шалдықтырар анық. Сақтансаң сақтайды ағайын. Қынжылтатын тағы бір жер көзге түсті. Бұл қаланың қақ ортасы. Таудан келген судың сылдыры қашанда құлаққа жағымды ғой, бірақ қоршаған ортаға бейжай қарайтын адамды бұл қызықтырмайды. Тасқа толы болушы еді, мына жерде қоқысқа толы өкініштісі. Сайдың ішіне пластмас құмыралар, құты қалдықтары, пакет, салафан деген дүниелерді тұрғындар тастай берген. Бізде Жаркент қаласында қазір осы қаланың тазалығын қамтамасыз ету мақсатында тұрғындардың жағы үйінде пайда болатын жаңа тұрмыстық қатты қалдықтарын уақытында дер кезінде тасып алып кету үшін мына қалаға әкімшіліктің жанында бізде жиналыс өтіп осы мәселе қаралып бізге жаңағы бір инвестор жігіттер келіп Жаркент тазалық деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылды. Ол құрылып өзінің арнайы техникаларын қазіргі мына экологиялық талаптарға сәйкес келетін техникалармен жаңағы GPS-пен қамтылған сондай техникалармен келіп жұмыстарын бастап кетті осы июль айынан бастап. Қазіргі кезде Жаркент қаласын біз 6 секторға бөліп, 6 секторды жаңағы 6 күнде әр күн белгілеп, мысалы сол сектор бойынша таза көшеде техникалар жүреді. Мәселеге қатысты халыққа түсіндіру жұмыстары да, қоқыс шашықтары да, техникасы болсын барлығы бар. Ол жағынан табиғатқа жауапты мамандар еш қысылмайды. Тек тұрғындардың тазалық мәдениеті жақсарса деген тілек бар.
Бизде 15-чи қыркүйектен бастап, бүкіл облыс бойынша тазалық айлығы жарияланған. Біздің ауданда да аудан әкімінің қаулысымен бұл тазалық айлығы жарияланып, әр сенбі сайын сенбіліктер өткізілді. Оған жаңа бүкіл мекемелердің қызметкерлері қатысып, алдында біз мына өсектің жағалауында тазалық жұмыстарын атқардық. Енді жаңа сіз айтып отырған, енді жауапкершілігі сәл төмендеу азаматтар енді бар, олар апарып төгіп тастап жатады. Бірақ ол жердің бәрін бізде мына Жаркент қаласына сондай жаңа стихиялық қоқыс дейді ғой, соны алып кетуге қаржы бөлінген. Оның кемшіліктерін бәрін дер кезінде жоямыз. Арман Мырзаның бұл сөзіне еш шүбә келтірмейміз. Өзі де қағаз жүзінде сөйлемей, іспен дәлелдегенді жөн санады. Головацкий көшесіне келіп, қоқыстың көкесіне тап болғанбыз. Қымбатты көрермен, коммуналдық шаруашылыққа араласатындар және де қоғамдық жұмыспен айналысатындар әкімшіліктің тапсырмасы бойынша көріп тұрғандарыңыздай, алғашында біз көрген жерді мұнтаздай таза етті. Енді өзен жағасын тазалауға кірісті. Артынан біреудің жекеменшік жері екені де анықталды. 505-ші бап, яғни әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша бұл азаматқа тиісті айыппұл салынады. Бұның барлығына қала тұрғындарының өзі кінәлі. Себебін өз айтсын. Мына енді мынаны әкімге бұтырап сізді. Қазір мен әкім саламын. Енді мамам айтты, бұтыр көше тазалайын, мынаны қоршайын деп. Алған дейді. Алған дейді ма, брат? Халық қара жерді ластайды, әкім артынан тазалайды. Бұл жайт әдетке айналып барады. Бұлай айтқан себебім осыған ұқсас көрініске жиі куә болып жүрміз. Енді ауылдағы ағайынның тазалық мәдениетін байқайық. Біз Панфилов ауданына қарасты Ақкентке келдік. Көбіне аудан орталығынан көрі ауылды жерлер таза болады. Алайда күтпеген жерден қоқыстың көкесіне тап Бізге ауылдағы ағайынның табиғатты аялайтыны, жеміс берер қара жерді бағалайтыны қажет. Қымбатты көрермен, күл қоқыс төгуге тыйым салынады деп тайға таңба басқандай жазылып тұр. Бірақ бұған ешкім мән бермейтін секілді. Ақкент ауылында жалпы 77 үй, 450 адам тұрады. Осы тазалық жөнінде көктемде, күзде санитарлық тазалық жұмыстары жөнінде түсініктеме жұмыстарымыз одайы беріп тұрамыз. Халықпен кездесу өткіземіз.
осы тазалықтың мәселесі бірінші кезекте айтылады. Бүгінде біз тамыз айынан бастап тазалық, Жаркент тазалық туы мекемесімен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Аптасына бір рет, айына яғни төрт рет жаңағы есіктің ауладағы жиналған мусорды жинап алып кету жөнінде. Ауыл тұрғындары өздері келісім шартқа отырып жатыр. Енді халықты осы тазалыққа, тазалық сауаттылығына дейміз бе, жаңағы үйрету жолында, түсіндіру жұмыстары жолында біз ескертіп айтып отырмыз. Одайы. Енді мен ойлаймын да, бұнда қала ауыл деп негізінде бөлмейміз, бірақ бөліп жармаймыз, бірақ қанша айтқанмен ауылды жерде бәрібір халықтың, елдің көзқарасы кішкене басқаша. Бірақ енді бұнымен біз тұрақты жұмыс жасап, кемшіліктерді жоюға жұмыс жасаймыз. Көп күттірмей ауыл басшысы бірден тазалыққа кірісті. Олай болса, бізбен көрерменге дәлел болар есеп суреттерге назар аударайық. Қаратың жетекші маманы Ешумаева Назерген. Бүгінгі күні, яғни 2020 жылдың 27 қазанда округімізге қарасты Ақкент ауылының шешін өзені жағалау бойында тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сапарды жалғастырамыз. Шығысы Қытай Халық Республикасына жақын орналасқан Пенжім ауылдық округіне келдік. Айналаға қарап бір марқайып қалдық. Себебі тазалығы табиғатына сай. Пенжім ауылдық округінде жалпы мына көгалдандыру, абаттандыру, сосын көктемгі күзгі санитариялық жағдайды бақылауда алу уақыты белгілі мерзімдерге болмай. Кешенді жоспар жасалынған, қоғамдастық мүшелері бар, жиын жиналыстарда көтерілетін мәселе. Жалпы округтегі барлық елді мекендерде ауыл ақсақалдарымен, жігіт басшыларымен ауыл кварталарға бөлініп берілген тазалық жағынан. Негізгі бақылау әкімшілік мамандары тарапынан осы коммуналдық жағына қарайтын маманмен кешенді жоспар бойынша жүргізіледі. Енді көктемгі күзгі санитарлық тазалық айлығы кезінде апта сайынғы сенбіліктерге барлық мекемелер, ұжымдар, жаңағы еріктілер, жастар және өзіміздің аппарат толық шығып қатысып отырады. Енді биылғы жылда үлкен жұмыс Пенжім ауылы Алат ауылынан басталады, негізі ауылдық округ. Соның екі жағындағы үлкен қоршау абаттандыру кезінде колхоздан қалған. Сол қоршауларының барлығы түгел түзетіліп, ретке келтіріліп, бір үлгіде сырланып, жөнге келтірілді. Қымбатты көрермен, бір күндік сапарымыз осымен тәмам. Елде амандық, табиғатта тазалық болсын деп тілейміз. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар.